Маңғыстау облысы қорған істер департаментінің аумағында Жеңіс аллеясының ашылуына арналған шара өтті. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған салтанатты шараға өңір басшысы Нұрлан Ноғаев, қорғаныс вице-министрі Мұхамеджан Таласов, қарулы күштердің ардагерлері, республикалық қоғамдық бірлестігінің өкілдері, генерал-майор Марат Нұғыманов, Владимир Шацков, Алсай Джуманов, Геннадий Насыновский, контр-адмирал Ратмир Камратов, запастағы полковник Жұмат Тайжанов, Ғани Артықов, жергілікті әскери басқару органдарының жеке құрамы, Ақтау гарнизон әскери бөлімдердің командирлері және жергілікті атқарушы органдардың өкілдері қатысты. Жиын екінші дүниелік соғыста қаза тапқан жауынгерлерге арналған бір минуттық үнсіздіктен басталды. Облыс әкімі Нұрлан Ноғаев жиналғандарды Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығымен құттықтап, отан қорғау жолында жанын құрбан еткен батырлардың есімі ұрпақтарының жүрегінде мәңгі сақталатынын атап өтті. Қазіргі таңда Маңғыстау облысында екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 6 азамат бар. Төртеуі Ақтау қаласында тұрады, екеуі Бейнеу ауданында. Біздің міндетіміз оларға қажетінше құрмет көрсету. Біз олардың ерлігін әрдайым есте сақтаймыз. Қаза болғандардың рухына алдында басымызды иеміз. Және атқарылатын іс-шараларымызда оларды мақтан тұтып, әрдайым халықтың есінде қалу шараларын ұйымдастырып келе жатырмыз. Аллеяның аумағында Ұлы Отан соғысына қатысқан қазақстандық жауынгердің мүсіні Ауғанстанда әскери борышын өтеу кезінде қаза тапқан маңғыстаулықтардың есімдері жазылған гранитті құрлар, Қазақстанның көрнекті қайраткерлері мен Ұлы Отан соғысы батырларының портреттері бар тақталар орналасқан. Жиын барысында еңбегімен еленген бірқатар азамат Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік медалімен Маңғыстау облысы әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Сонымен қатар аймақ басшысы Маңғыстау облысы бойынша қорғаныс істер департаментінің жұмысымен танысып, әскери патриоттық мұражай арылап көрді. Нұрлан Ноғаев күзгі әскер қатарына шақырылған жас сарбаздармен кездесіп, отан алдындағы борышын абыроймен атқаруларына сәттілік тіледі.